Ағымдағы жылдың қазан айында ұлттық банк көптен бері шешілмей келе жатқан мәселенің нүктесін қойды. Халықта бұл жаңалықты асыға күткенін айта кетейік. 2020 жылдан бастап айналымға бір тиын ақша шығады. Бұл 200 теңге. Қазір осы номиналдағы қағаз ақшаның ғұмыры ұзаққа бармайды. Олар тез тозып кетеді. Сондықтан қаржы реттеуші орган 200 теңгелік купюраны тиынға алмастыруды жөн санаған. Бұдан бұлай 200 теңге майда немесе ұсақ ақша болып саналатыны анық. Осы тұста ұлттық валюта өз құнын жоғалтуда деп ойлауға болады. Ал бір жағынан қағазды тиынға алмастыру елде электронды төлемдер көрсеткішін арттырады. Қазір Қазақстан қолма-қолсыз сауда жасау бойынша алдыңғы қатарлардан көрінуде. Сарапшылар тамыз айында елімізде қолма-қолсыз төлем бойынша рекорд орнағанын жеткізді. Тек бір ғана айда ел тұрғындары 1 триллион теңгеге электрондық, яки картамен төлем жасаған. Өткен жылдың дәл осы уақытымен салыстырғанда бұл әлде қайда көп. Мәселен, 2018 жылдың тамыз айында карта арқылы халық бар болғаны 500 миллиард теңгеге сауда жасаған, ал оның алдыңғы жылы тіпті аз болған. Мамандардың есебінше соңғы 3 жылда халық бірте-бірте электронды төлем жүйесіне ауысып келеді. Статистикаға сүйенер болсақ, жыл сайын картамен төлем жасау 2,5 есеге ұлғаюда. Жыл сайын 2 есе өсу, бұл әлем бойынша өте жоғарғы көрсеткіш. Евромонитор деген арнайы ресурс бар. Сол жыл сайын осы электронды төлемдерді санап отырады. Оның есебі бойынша Қазақстан ылғи алда келеді. Егер электронды сауда қарқыны бәсеңдемесе, 200 теңгелік тиынды айналымға шығару өте сәтсіз шешім болады дейді мамандар. Өйткені оған жұмсалатын қаржы да өзге керек жарақта өте көп. Ал цифрлық ақшаны жасау үшін ештеңе қажет емес. Тіпті бір ғана қарапайым мысал, тиынмен әмиянды толтырып, оған ешкім артық салмақ қосқысы келмейді. Айта кету керек, бүгінгі таңда әрбір ел тұрғында смартфон бар анық, және әрбір азамат сол электронды гаджет арқылы электронды сауда жасаған десек артық айтпаспыз. Егер дүкендерді алып қарайтын болсақ, бұл сөзсіз пост терминалдар. Қазір көптеген электронды сауда осы пост терминалдар арқылы өтеді. Соңғы уақыттары P2P саудалары да жиі жасалатын айта кеткен жөн. Бұл деген телефоннан телефонға, картадан картаға ақша аударымдары, интернет банкингтер. Бұлар тіпті қолма-қолсыз ақша жасау мүмкін емес жерлерге дейін өтіп кеткен. Мысалы, базарлар, такси, тағы да басқа. Мұндай үрдіс соңғы жылдары қатты байқалып жатыр. Елімізде қолма-қолсыз төлем жүйесі, яғни карточкамен сауда жасауды нарыққа ең бірінші болып енгізген ірі сауда кешендері. Бұл күндері үлкен супермаркеттерде ақшамен сауда жасағысы келетіндер өте аз. Нақтырақ айтсақ, 2 есеге азайған дейді мамандар. Қыркүйек айының қорытындысын қарасақ, картамен жасалған төлем көрсеткіші 49%-ға тең болды. Жыл басынан бері салыстырғанда өсім шамамен 50%-ды құрады. Жыл басында қолма-қол SMS төлем көлемі 33% көлемінде болған. Жыл бойы оның біртіндеп өскенін байқауға болады. Қазір біз QR-кодтар жүйесін енгіземіз. Сатып алушыларда QR-кодпен төлем мүмкіндігі болады. Бұл сатып алушының да біздің де уақытымызды үнемдейді. Өйткені біз үшін қызмет көрсету жылдамдығы бірінші орында. Картамен төлем жасаймын. Менде бірнеше карта бар. 70% төлемдерді картамен жасаймын. Барлық жерде ыңғайлы. Менің картам Каспи Голд. Уақытты үнемдейді. Тамаша маркетинг. Қызмет көрсетуі тамаша. Мұның барлығы жабылып қалмаса деп тілейміз. Бізде ондай болуы әбден мүмкін. Осы банк халық үшін ыңғайлы. Ешқайда бармаймын. Жалақымды аударып қоям. Барлық төлемді Каспи арқылы жасауға болады. Ең бастысы ақшаңды ұрламайды. Менен ақшаны жиі ұрлайды. Картада сақтасаң ұрламайды. Картамен төлем жасасаң 1% бонус береді. Жалпы электронды төлем, яки қолма-қолсыз ақша жасау тек мобильді банкинг қолданушыларына ғана емес, сонымен қатар экономикаға да тиімді болып отыр. Электронды ақшаның қайда, қалай және қашан жұмсалғанын анық көруге болады. Қазақстан көп жағдайда салықты толық жинай алмайды, сондықтан мемлекет ақша айналымын толық бақылауға алу үшін
қолма-қолсыз төлем жүйесін дамытуға тырысады. Мәселен, жыл басынан бері тамыз айына дейін 7 триллион теңгеден астам электронды төлем жасалған. Олардың басым бөлігі, нақтырақ айтқанда 60-70% интернет саудалар. Сонымен қатар пост терминал арқылы төлем 2-3 есе артқан. Бұл кафе, дүкендер. Алайда қаржылық ағынға мобильді төлемдерді жаппай енгізудің де минустары жоқ емес. Бастысы қауіпсіздік. Түрлі гаджеттерді қолданушылар Қазақстанның мобильді құрылғыларға жасалатын шабуылдар жөнінен алғашқы орындардың бірінде екенін білмеуі де мүмкін. Нақтырақ айтса, Қазақстан хакерлердің назарына ілігу рейтингіндегі екінші мемлекет. Сөзсіз Қазақстан цифрлық қызмет көрсету және қаржылық қызметтер бойынша алдыңғы қатарлы мемлекеттер тізімінен көрінуде. Алайда хакерлер де мұны жіті қадағалап отыр. Мобильді құрылғыларға шабуыл жиі жасалады. Тұрғындардың шоттарына заңсыз қол сұғылып, жеке ақпараттары ұрланып жатады. Оның ішінде қаржы да бар. Мамандардың айтуынша, қазақстандықтар тым сенгіш. Олар күмәнді сайттарға өздерінің жеке басына қатысты ақпараттарды еш қымсынбастан қалдыра береді. Тағы бір жиі жасалатын қателік тексерілмеген сайттар арқылы интернет транзакцияларды жиі жасайды. Ал бұл үлкен қателік, дейді мамандар. Күн өткен сайын қазақстандықтар карточкаларға бірте-бірте көшіп келеді. Олар тек банкоматтан ақша шешу үшін ғана емес, сонымен қатар онда қаржыларын сақтайтын құрал ретінде пайдаланады. Соңғы мәліметтерге сенсек, Қазақстан бойынша берілетін жалақының жартысынан көбі банкоматтардан алынады екен. 5 жыл бұрынғы мәліметтерді алып қарайтын болсақ, айлықтың 81% қағаз ақшамен берілетін. Дей тұрғанмен, мамандар қолма-қол төлемдерді мүлдем жойып тастау мүмкін емес дейді. Бір ғана мысал, қазақы дәстүр мен мәдениет оған мүмкіндік бермейді. Ірі сауда жасаған кезде, көлік саудасында, жаңағы сұр нарық дейміз, сері нарық, сосын екінші деңгейлі үй сатып алған кездерде көбінесе қолма-қол ақшаны талап ететін жағдайлар бар. Бұл жерде карточкаға аудара салу деген өте сирек жүретін процесс. Сосын бізде қазақ халқында той жасау деген рәсім бар. Сол той, шілдейханаға, бесік той, үйлену тойға дейін, құдалыққа дейін барлығы осы көбіне көп қолма-қол есеппен жүреді. Яғни тамадан шақырту болсын, әншілерді шақырту болсын, сол жерде сиқыршыларға дейін, бишілерге дейін бәрін қолма-қол есеппен жүргізеді. Әйтсе де барды бар деп айту керек. Бүгінде электронды төлем жасау трендке айналған. Адамдар неғұрлым карталармен сауданы көп жасаса, соғұрлым қағаз ақшаның дәурені қысқара бермек. Бұл тұста жалған ақша жасайтын қылмыскерлердің тынысы сөзсіз тарылады.